Алтынчы эсеп. Жыйнак кассасына 5% өсүм менен салынган акча 1 жылдан соң 75600 теңге болду. Жыйнак кассасына неше теңге акча салынган дейди? 5% өсүм деген салынган акча, мисалы 100% акча 5%га өсөдү деген сөз. Сонда ол 105% болады. Яғни осы 105% бізде 75600 теңге екен. Bir yıldan son өсті деген сөз. Енді біз жинақ кассасына неше теңге салынған дейді? Қанша ақша салынған білмейміз, бірақ ол 100% еді басында. Осыны табуымыз керек. Онда біз пропорция жасаймыз. X-ті табу үшін 75600-ді 100-ге көбейтіп 105-ке бөлеміз. Сонда біз 105 пен 100-ді қысқартсақ болады. 5-ке 20 шығады, 21 шығады. Енді 21 бізде 3-ке және 7-ге бөлінеді. Онда 3-тің қасиеті бізде цифрларын қосу, сол үшін берілген санның цифрларын қосып көрейік. 7 қосу 5 қосу 6 қосу 0 қосу 0 бізде береді 18-ді. Демек 2-ге де 3-ке бөлінеді деген сөз. 3-ке бөлсем, яғни 3-ке қысқартсам 7, 3-ке қысқартсам 25200. Енді biz 25200'ü 7'ye böle alamız. 25200'ü 7'ye bölük. 1 çıkadı. 7'nin 7'ye bölsem 1. 25200'ü 7'ye bölgende 3600 çıkadı. Sonda x'i anıqtau üçün biz 3600'ü köbeytemiz 20'a. X'in mäni teng boladı 72000 tengege. Javap sonda bizde ba. 7'nci esep. Суреттегі бейнекамераның дүкендердегі бағасы мен оған жасалынған жеңілдіктер төменде берілген. Жасалған жеңілдіктерден кейін осы бейнекамера қай дүкеннен ең арзан бағамен алуға болады? Ол үшін біз жеңілдікпен бағасын анықтауымыз керек. 48.000 теңгенің 25%-ын табайық. 48.000 теңгенің 25%. Яғни 100-ден 25. Біз 25 пен 100-ді қысқартуға болады. 1 және 4 болады. 4 пен 48 қысқартсақ болады. 1 және 12. Сонда 12000 теңге жеңілдік жасалыпты. Онда біз 48000-ден осы 12000-ді азайтып тастасақ, 36000 теңге шығады. Сонда А дүкенінен мен 36000 теңгеге аламын. Енді келесі Б нұсқасы 45000 теңгенің затын 10% жеңілдікпен, яғни 10%-ын табамыз. 100-ден 0-ді қысқартып жіберсек болады. Сонда 4500 шығады. Енді осы 45000 теңгеден 4500-ді азайтсақ, жауап бізде 40500 теңге болады. Келесі бізде достық дүкені. 51000 теңгенің затын 30% жеңілдікпен, яғни 30%-ын анықтап алайық, 100-ден 0-ді қысқартып жібереміз. Сонда 15300 теңге шығады. 51000 теңгеден 15300-ді азайтамыз. 35700 теңге. Демек мен осы камераны С дүкенінен, достық дүкенінен 35700 теңгеге аламын. Келесі бізде Д дүкеніне, яғни береке дүкені Д нұсқасында 45000 теңгенің затын 20% жеңілдікпен, яғни 20%-ын анықтаймыз. Бірінші 0-ді қысқартып жібереміз. Сонда бізде жауап 9000 шықты. Яғни 45000 теңгенің затын 9000 теңге жеңілдікпен 36000 теңгеге аламын. Сонда Д дүкенінен 36000 теңгеге аламын. Келесі мереке дүкені Е нұсқасы. Мереке дүкенінде 42000 теңгенің затын 5% жеңілдікпен береді екен. Демек 0-ді қысқартып жіберсек 420 көбейтілген 5 қалды. Ол бізде 2100 теңге. 42000 теңгенің затын 2100 теңге жеңілдікпен 39900 теңгеге аламын. Ең дүкеннің бағасы 39900 теңге. Сонда ең арзан С дүкенінен алады екенбіз. Келесі 8-ші есеп. Ата жинақ кассасына 95000 теңге ақша салып, 1 жылдан соң одан 104500 теңге алды. Ата жинақ кассасына салған ақшасын неше процент өсіммен алды дейді? 95000 теңге деген
Бастапқыда өзінде болған ақша, яғни 100%. Ал 104.500 теңге деген бізде қанша пайыз екенін анықтаймыз. Пропорция жасаймыз. 104.500-ді 100-ге көбейтіп 95.000-ға бөлеміз. Нөлдерін қысқартып жіберсек, 3 нөлді алып тастадым, 3 нөлді алып тастаймын. Енді 95.000 бізде 95 бізде 5-ге бөлінеді, 19 болады. 10.450 5-ге бөлінеді, 2090 болады. Енді сонда x-тің мәні 2090 бөлінген 19. X сонда тең болады 110 пайызға. Демек 100 пайыз еді, 10 пайызға өсті. Деген сөз жауап Е. 9-ші есеп. Тігін фабрикасы киімнің алғашқы бағасын 5 пайызға қымбаттатты. Жыл соңында 20 пайызға арзандатты. 8400 теңгеге сатты. Киімнің қымбаттағанға дейінгі алғашқы бағасы неше теңге дейді? Онда бастапқы бағасы берілмеген, оны біз X деп аламыз. Осы баға 100% еді, 5%-ға қымбаттады алдымен, яғни 105% болды. Демек, бізге берілген бағаның 105%-ын табуымыз керек. Пайызды тапқанда біз көбейтетін едік. Онда келесі осыдан жаңа бір баға шығады. Ол баға 100% болса, ол 20%-ке арзандады. 20%-ға арзандады. Демек, 100%-ден 20%-ға арзандаса, 80%-ын табуымыз керек. Сонда жауап 8400 теңге болды. Яғни 8400 теңге төледік. Енді X-ті анықтау үшін біз қысқаратын сандарды қысқартып алайық. Яғни 0 мен 0-ді қысқартуға болады. 10 мен 8 қысқартуға болады. 2-ге бөлсек 4, 2-ге бөлсем 5 болады. 105 пен 5-ті қысқартуға болады. 5-ге бөлсем 1, 5-ге бөлсем 21. Және 100 мен 4-ті бөлуге болады. 4-ке бөлсем 1, 4-ке бөлсем 25. Сонда x көбейтілген 21 бөлінген 25, яғни 25-тен 21 тең 8400 болды. Онда x-ті табу үшін 8400-ді бөлу керек 25-тен 21-ге. X сонда тең болады 8400 көбейтілген 21-тен 25. Яғни бөлу болғанда орын ауыстыруымыз керек. 21 мен 84-ті қысқартсақ болады 1 және 4. Сонда x-тің мәні 400 көбейтілген 25. X сонда тең болады 10000-ға. Жауап С. Келесі 10-ші есеп. Ас содасының судағы бірінші ерітіндісінің массасы 350 грамм. Ондағы ас содасы 40%. Екінші ерітіндісінің массасы 250 грамм. Ондағы ас содасы 24%. Осы екі ерітінді араластырылып, қоспа ерітінді дайындалды. Қоспадағы ас содасы қоспасының қандай бөлігін құрайды дейді. Концентрация есебі бұл. Ас содасының біріншісі ыдысты алып қойық. Ол ыдыс 350 грамм. Ол ыдыстың ішінде не бар? Ас содасы бар. 40% ас содасы, сода. Және су бар екен. 60%, яғни 100% құрау керек. Демек, судың ішіне сода құйдық. Оған біз тағы да бір екінші ыдысты қостық. Екінші ыдыс. Оның массасы 250 грамм. Бірақ ас содасы онда 24% ғана. Онда су бізде 100-ден азайтсақ 76% құрайды. Ендіше осы екеуін араластырған кезде бізде, яғни бір ыдысқа 350 граммды және 250 граммды құйған кезде 600 грамм пайда болады. Ал бірақ ас содасының қанша пайыз екені белгісіз болады. Ендіше біз оны қалай есептейміз? 350 көбейтілген 40 қосылған 250 көбейтілген 24 тең 600 көбейтілген x дейміз. Яғни массаларды бірінші бөліктерге көбейтіп шығамыз. 350-ді 40-қа көбейткенде 14000 шығады. 250-ді 24-ке көбейткенде 6000 шығады. Тең 600 x-ке. Екеуін қосып алсақ 20000 шығады. Ол тең 600-ге. Яғни x-ті анықтау үшін біз 20000-ді 600-ге бөлеміз. Нөлдерін қысқартып жіберейік. Сонда жауап бізде x тең
200 bölünген 6. Tağı da 2'ye kıskartsak 100 bölünген 3 çıkadı. Şimdi bizge kospada gaz sodası kospanın kanday bölüğünü kırayıp dedi. Demek kospa bizde 100% yedi. Al bizde gaz sodası 3'ten 100 çıktı. Yani 3'ten 100. Osa 2 yönün katnasını anıktalımız gerek. Ol için biz 3'ten 100'dü 100'ge bölemiz. Sonda bizde çıkadı 3'ten 100, köpetilgen 100'den 1. Sebep bunda 1 bol gerek. Aslında bölümünde sonda bölü boğan için biz oran ağıstıramız. 100'ben 100'de kıskartsak, cevap bizde 3'ten 1 çıkadı. Yani cevap A.